Азық-түлік бағасы аспандап барады. Талмап жейтін талғауының да бүгінгі күні сапасы мен бағасы мыңға болып тұр. Осы орайда қала жұрты ай сайын азық алу үшін қанша қаражат жұмсайды? Дүкен сөрелеріндегі қандай заттардың түрі қымбаттаған? Бүгінгі ел не дейді бағдарламасының тақырыбы осы. Алдымен ел не дейді сұрап көрейік. Бір ай бір айға сәйкес келмейді. Бір адам басына дейсің ба? 100 мыңдай. Айына жаңа азық-түлікке қанша теңге жаратасыз? 100 мың жаратамын. 100 мың? Иә. 100 мың жаратамыз ғой. 100 мың адам басына ма ол бір отбасына жете ма? Жоқ, отбасына емес. Азық-түлікке айына қанша жаратасыздар? Үйде әйелім бар, анаңыз бар айтсыз. Бір отбасында средний 200-250 болу керек. Өйткені оны 100 мыңда бір семьяға жетеді, бірақ ол қалай жеткізіреді? Мысалы, балдарға конфет керек, мороженое керек, мысалы, жеміс. Олар бәрі қымбаттау болады. Қоғамдық сауалнама қоғамдағы ахуалды анық көрсеткендей, тұрғындардың айтуынша бір адамға айлық азыққа 100 мың теңге керек. Қазірде ең төменгі жалақы 85 мың теңге деп бекітілсе, көп адамның қаржысы тамақтан артылмайтыны анық. Ал Жамбыл облысы бойынша азық-түлік бағасының жылдық инфляциясы 4.7% құрап отыр. Әлеуметтік маңызы бар 19 түрлі азық-түліктің бірнеше түрінде қымбатшылық айқын сезіледі. Соның бірі нан. Бұл бойынша баға апта ішінде 100 теңгеден 120 теңгеге жетуі орын алды. Бүгінгі таңда Тараз қаласы аумағында орналасқан шағын дүкендердегі бірінші сортты бидай ұнынан жасалған нандың бағасы 100 теңгеден 120 теңгеге көтерілу фактісі анықталды. Бұл факт бойынша қазіргі таңда іс-шара жоспары бекітіліп, осы жақын уақыттарда нанның бағасы қайтып 100 теңгеден сатылатын болады. Бұл кезде айтып кететін жайт, Тараз қаласында орналасқан Вкусный корзинка, Нұр-Ислам секілді ірі сауда дүкендердегі нанның бағасы өзгеріссіз 95-100 теңге көлемінде сатылды. Қыса уақыт аяғында көкөністің бағасы құбылатын, бірақ әзірге ондай қауіп сезілмейді. Өйткені тұрақтандыру қорында тауар жеткілікті. Өзге облыстан жеткізілетіні, өзімізден өндірілетіні бар, бәріне форвардтық келісім жасалып, қыс шанасын жаз сайлапты. Бүгінгі күні тұрақтандыру қорында жалпы 1500 тонна қор бар. Жамбыл облысының әкімдігінің ұйымдастыруымен өңірлік тұрақтандыру қоры есебінің арқылы әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына жататын көкөніс тауарларының бағасын маусым аралық кезеңде тұрақтандыру үшін жалпы 7700 тонна тауарға, көкөніс тауарына форвардтық келісімшарт жасалынды. Бұл жерде тауарлардың түрі картоп, пияз, қырыққабат, сәбіз секілді тауарларға жасалынды. Бүгінгі таңда Жамбыл облысында көкөніс тауарларының барлық қорлық жеткілікті, бағасы тұрақты. Осы орайда жауаптарымен қаладағы көтерме сауда орнына келдік. Тұрғындардың айтуынша бұл шаһардағы ең бағасы төмен дүкендердің бірі. Жамбылда қымбаттап тұрған азық-түліктің бір түрі бұл жұмыртқа. Бұл жұмыртқаның өзі де түріне қарай бағасына сай болып бөлінеді. Мәселен, мына кішірек жұмыртқалар 10 данасы 540 теңгеден саудалануда. Ал мына үлкенірек түрлері бұл 10 данасы 600 теңгеден, яғни 1 данасы 60 теңгеден саудаланып жатыр. Кәсіпкерлік басқармасының қазіргі ұйымдастыруымен алдағы уақытта бұл жұмыртқа бағасы 490 теңгеден саудалануы мүмкін. Бұл бағалар жүйеге түскен жағдайда орындалмақ. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарын жататын тауық жұмыртқасы бағасы біршама өсті. Осы қыркүйек айының соңы мен қазан айының бас жағында. Ол бойынша біз әлеуметтік дүкендерге өңірлік тұрақтандыру қоры есебінен 49 теңге бір данаға жұмыртқа тауарына интервенция жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда Тараз қаласындағы ірі супермаркеттерде сөрелерінде тауық жұмыртқасы 490 теңгеге болу үшін өңірлік тұрақтандыру қоры есебінен интервенция жүргізіледі. Бірнеше дүкенді араладық. Барлығында баға тұрақты. Дегенмен өңірде биыл жұмыртқа, ұн, күріш бағасы қымбаттаған. Осылайша жауаптылармен биыл бағаны негізсіз өсіргендерге қатысты 62 құқық бұзушылық фактісі анықталған, кемшілік түзетілген. Делдалдардың да әр қадамы аңдулы. Айта кетейік, өңірде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына жататын 9 тауардың түріне барлығы 16053 форвардтық келісім шарты жасалған. Бұл бағаны тұрақты ұстау үшін жасалған шаралар.